Ертіс өңірінде жаңасының көзін тапқандар көп, әсіресе ауылдық жерлерде көбісі мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көргендер. Тұрғындардың бірі мал басын көбейтемін десе, енді бірі құрылыс материалдарын өндіруге ден қойған. Бірсыпырасымен әріптесім Ақмарал Есімханова кездесті. Ғабит Бердалин бұған дейін сауда саласына жұмыс істеген, жекесін дөңгелетуді мақсат етіп, ішкі нарықтың сұранысын зерттеген. Нәтижесінде ауыл тұрғындарының құрылыс материалдарына деген сұранысын өтеуді көздеді. Дегеніне жетуге мемлекеттік бағдарлама сеп болды. 6%-пен несие алдым. 8 сотық жерден міне 25 сотық жерді алып, мына жер пустыр болған. Енді міне высоковольтный линия тартты міне 600 метрден. Сип кабель, скважина қазғыздым. Үш жұмыс орны аштым. Міне трактор қолымыздан келгенін ақырын істеп атырмыз. Азамат шикізатты жергілікті кәсіпорындардан сатып алады. Бір кірпіштің нарықтағы бағасы 200 теңгеден аспайды. Баға қолжетімді болғандықтан өнім өз тұтынушысын тез табады. Былтырғы жылы Баянауыл ауданында шағын кәсіпкерлікті дамытуға 206 миллион теңге бөлінген. Биылғы жылы бұл көрсеткіш артады деп күтілуде. Себебі кәсіпкерлер қазіргі таңда мал шаруашылығынан бөлек қызмет көрсету және осындай шағын кәсіпорындарды ашуға басымдық берген. Мәселен, бұл шағын зауытта күніне қарапайым шлактан 200-ден астам кірпіш құйылады. Бұл құрылыс материалдарына деген сұраныс күннен күнге артып жатқандықтан кәсіпкер бұл бизнесін кеңейтуге де бар. Былтыр ауданда жаңадан ашылған кәсіпорындардың көмегімен 100-ге жуық адам екі қолға бір күрек тапқан. Тағы 40-тан астам азаматқа қайтарымсыз гранттар үлестіріледі деп күтілуде. 32 адамның тізімі түсіп, өздерінің кәсіптерін қарай дамытуға жобалары бойынша қорғап, мал алу жөнінен, кірпіш құю жөнінен, тағы мынау істігу жөнінен байланысты несиені игеріп аламыз. Осы айдың аяғында дейін 85 миллион бірінші траншпен түсіп отыр. Енді екінші транш біздің тамыз айында тосып отырмыз. Мемлекеттік қолдаудың көмегін көргендердің қатарында Салтанат Кокузова бар. Кәсіпкер 6 миллион теңгенің несиесін алып, Железин ауданында жол бойында дәмхана ашқан. Ендігі мақсаты бизнесін кеңейту. Біздің жоспарымызда биыл монша салу болатын да, қазір міне ремонт жүріп жатыр бұнда. Міне мына жақта предбанник. Одан кейін мына жақта міне орыс банясы. Міне мында әртүрлі құралдар енді шомылатын. Былтыр облыста еңбек бағдарламасы бойынша 1,9 миллиард теңге бөлінді. Өткен жылғы нәтиже бойынша 485 жоба қаржыландырылған. Олардың басым бөлігі ауылдық жерлерде. Бизнес ашамын деушілердің қатары көбейіп келеді. Сондықтан тұрғындар мемлекет қолдаудың қосымша шараларын қарастырса деген ойда. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар облысы.